Сіздермен бірге Мэри. Мен қазір сіздермен бірге алты розовый бриллианттың лутбоксын ашамын деп шештім. Кәне, бірге көрейік. Міне, лутбокс. Міне, қазір мынандай мынандай 1000 бриллиант түссе екен деп тілеймін енді. Мынандай куртка кәдімгі навсегдаға. Мындай, мындай. Және мынау. Көбінесе біреуін ашқанда осы бір розовый бриллиант түседі. Ал енді қазір бізге неше розовый бриллиант түсетінін көреміз. Кеттік, достар. Алтауын бірден ашайық. Бір, екі, үш, төрт, бес. Көрдіңдер. Алты. Мынаны ашсайық. Керек емес. Достар, көрдіңіздер, бұдан бәрібір не шықпайтын Анда сияқты мрека. мынандай. Кәне. Короче, анау 1000 розовый бриллиант шықпайтын сияқты осы нені ше. Сондықтан да менде алты розовый бриллиант аштым. Алтауынан да бір бір розовый бриллианттан берді. Негізі біреуден де сондай береді. Ал видео ұнаған болса, не істеу керек екенін біліп отырған шығарсыздар. Арнаға тіркеліп, лайк басып, керемет комментарий жазып отырамыз. Ал әзірге бай-бай! Анда мрека.